Короче, мына достар, біз Иглиндин вокзалында, Аллаға шүкір, имен хауғына қайтып еттік. Такое ощущение, как будто я еткен оны, достар. Вообще, 4 сағатты. 4 сағаттан ашу қайттық өт, Альберт. Где-то 5 сағат вақыт алды. Біздің yol бүгін арынық, бысырамдық. Мунса түшке келе қазір өзі мунсабызды яғып түшіп жатыр. Уже біздің таксилар келген, представляете? Ой, инем башы жүн тайып қоламаны. Короче, достар, бұл түгі әсейдің сөйлепнің напитігі, холукский напитік түгі, холынан ішленген. Уже тұра өз күн, уже бақыт делі брашқаға айленген, балға. Хамен өсірге бақыт табалмай кет көрейім. Бұл настоящий балға айленген. Бродить еткен. Қатар тәмін иесіға. Прямо еш сақта еске келіп түшті. Короче, достар, мен сізге әйтірге ұнытқаным. Бұл напитікті күніне өз тапқыр өсір керек. По полстакана. Или до еды, или после еды. Короче, есіп қарайым. Бисмиллахиррахманиррахим. Короче, достар, ұсынлатта бұл бродить еткен. Бал тамысыққан, ұпысын етем. Өсігіт күніне үз тапқыр. Иісір әгіз. Саяттам. Градус ұйық. Башшисто. Мен келдім, маникюр шатырға. Наконец-то, представляете, мен уже маникюрхыз жүрейм 2 ай. Ну, мен бірімелі шатпайым, просто матурдатам ғана, и все. Лаком больше покрывать не хочу. Бұра біздің местный салон красоты, деревенский салон красоты. Уже әлі мәхерге көргеткенім бар, ол деревенский салон красотыны. Вот так. Еще пусто. Выросла капуста. Привет. Привет. А что у тебя? Где жива? Достар, біздің местный живыны. Юг болғанда қойған. Что случилось? Все, выселили. За неуплату? Да. Короче, местные жены за неуплату выселять кендер помещение надо. Не, правда, а что случилось-то именно? Водоканал же их выбрал. Все, они уже... Да, они теперь относятся к водоканалу. Короче, их тут не будет. Понятно. Қарағыл достар, менен тырнақтарым тынып өткендер. Представляете, мына көрген вообще қорқыныс, капец, вообще қорқыныс. Пул, қазір Инна в порядок приведет. Вообще 100 лет Инна у тебя не было. 2 месяца вроде, да? Вот так вот выглянут жизнь. Да. Инна мына менің тырнақтарымды ішлене, маникюр ішлене, педикюр ішлене, арыны. И прямо на ходу оның обед. Во время. Во время. Ну-ка покажи свой обед. Что там у тебя? Рис и рыба. Рис и рыба. Инна, смотрите, какой мне чай сделала. Египетский чай. Элементы бір улендер қалған. Қорағыды элементы улендер странный. Еще кикат берді меня. Мунса аяғалыз. Мунса түшке келе хаттарынық. Айтам биттігі база отдыха girdi. Мунса yok достар. Мунса только түдіп яталар. Может, барған уже түдіп бітірдер. Мунса қиын. Но то, что еще плохо, достар, меня не мягко окшаманы, это домик вообще шикарный, классный, вот. Но, кайват, шул стоимостка все-таки должно входить баня. Не что это уйдает. Что это уйдает? Короче, достар, мына менің бар ұшындай пистолет қымақна мәтке. Бұл тігі газ. Уже айтып асағында әбет. Бұл шырпы ұрына. Ала, пұшылда. И ұшай яндырағы. И вообще момент қына мұнсаны тоқантырып бере. Мұнсаны түгіл әмі есті. Мына дүмбір шатыр янып та кетті. Приехал. Ой, приветики. А меня уже не снимают. Приветики. Все, снимаем тебя тоже. Вот наша красавица Аделина приехала. Скажи И приветик. наша красотка Азалюшка. Приветик. Пукни пакетик. Сама ты пукни в пакетик. Все ржут надо мной, блядь. Пукни в пакетик. Как и стыдно над мамой так издеваться. Урыс баллары. Кель апетывала. Ағымдың ма? Да.
Пиявка, блин. Сынам, как дела в школе? Хорошо. Двойку не получила? Ручку потеряла. Ручку? Ну как, нет, я замазку потеряла, а ручка у меня еще несколько дней назад закончилась. Но я ее стыбзила у Эльзиры, но она ее обратно забрала. Оланя, ручка қатты қыдық қана ақсан жоқ, что ли? Аделина бізге алып келген кустенес Макдональдстан. Короче, давай-ка, Аделина, покажи, что ты нам принесла на гостиницу. Ну все, что заказывали. Курьер Аделина к вашим услугам. Курьер Аделина. Курьер Аделина, керек болғабына к вашим услугам. Аккаунтын атта қалдырам. Ку алмай. Сейчас с нынешним кризисом работа нужна всем. Да, работа всем нужна. Так, что нам ты привезла вкусненькое? Креветочки. Креветки. Ой. Хелегейдерім ағы бітті уже. Хаттар яртам фастфуд. Ой, что тут такое? Ой, қалай матырлығына тәмлігіне бұл биятталар. Азания, давай шәбірек бұд асықты. Давай шәбірек бұд уже асықты. Ты в ожидании фастфуда. Ты же ППшник. Я не кушаю. Ты не кушаешь? Чур, папина порция моя. Нет, моя. Моя. Вам и так по 2 бургера взяли. Да? Третий никому не мешает. Третий никому не ваше. мешает. О, Папа, давай папа, утырышығы мне денді. один, мне один. Мешқа кетейінім достап. Бұны айдандырып қой керек Бургер Кингтің рекламаға. Бургер Кинг, напишите по поводу рекламы. Бесплатно. Ызындаптан Аделина меня подсказывает. Бургер Кинг, напишите меня по поводу рекламы. Мен күні-түні сіздің негізі ашайым. А то басқа ашамайым. Короче, достар, менің подписчиктарым арғанда бекенде көп педагогтар бар. Қадірлі педагогтар, мен сізге обращаться еттім. Рассудите одну ситуацию. Меня сіздің мнение керек. Бұна Азалия бекенде юрий башланы Иглинский спортивный школаға. Әсей, мен волейбол ойнарға үйренгім келе. Ойнайым волейбол. Очень хочу научиться. Аның телеге хаттарнық бұрене. Ладно, бір аны берді, ол юрий башланы. Бір ай где-то юріні, азнағына өз тапқыр. Шунан бір заман илап қайтты. Илай. Метр неме болды? Әсей, меня тренер айтты ты. Зачем ты сюда вообще ходишь, раз не умеешь играть? Зачем ты сюда пришла, раз даже не умеешь отбивать мяч? Это вообще капец, я в каком шоке. А тренер гыши үйреттерге тиіш түгел, что ли? Как отбивать мяч? Как играть в волейбол? Или, может быть, я что-то не понимаю? Может, хәдір уже спортивный школаларда үйретмейдердір ойнарға? А сразу же принимают мастеров спорта и принимают профессионалов? Может, шулайдыр? С легким паром. 2 помидорки. Мама рыгнула и начала записывать ролик. Хәдір біз барабыз мұнсаға достар. О, қатыр аратқан yoqы өлі. Бір нәмәштәге кемей. Как будто мені туқмағандар міне мені шындай дәндерім прямо хыдылай. Бірінші тапқыр бұл аднала бірдім күні рахатленіп мұнса түшейім деген қонақтардан бушап. Представляйтім кімдер келіп өткендер. Сіз вообще кім ойнан бастарымы? Я вас надеюсь. Бір мені келіндашым тандығым. Екінші, менің көршім. Я вас не звала. Мы сами пришли. Короче, достар, біз ешіттік яңылық, что Икея ябыла. Бүгін ғұңғы күн ішлейді. И уже ертегіден башлап тоқтата өзінің ішін. И дұбыр шатыр ейіндікта сығып кеттік Икеяға, потому что мен давно хотела андан бір столик алырға прикроватный. Бұнда капец достар машиналар көп. Білмейм әлі машина қойырға орын бұлыр мекен, жоқ мекен. Опять ана психовать деп кетіп бара. Достар, мен білмейм, бұл достоверный информация мекен, жоқ мекен. Но шулай деп интернетте адылған. Интернет қашанырға бұла мекен, жоқ мекен. Но парковка туп-тулы. Сағат уже 9-сы. Какой 9-сы? 10-сы. А бұнда кішілер қатарынық көп. Таблайте ма, менің жаратқан магазинді япқандар. Ана, H&M. Весь ябық. Вообще, короче, не знаю. Қайда мен киінесекмін. Бүтін киімдерімді, бүтін футболкаларымды алайын шу H&M-дар. Представляете, ну, блин, что такое? Короче, весь япқандар бүтін ерде очередь. Капец, бұнда қатарынық кіші көп. Бүтін посуданы разбирать етелем. Вообще, мыжғышалар, бүтін посудалар алмайын бұнда. Как будто, блин, вообще доняла посуда бітімін. Мен тоже тарелкалар алырмын теген, даже тарелкалар тұрып қалмаған, представляете ма?
И постельный набор алайын деген тоже юк. Самый кыйбатлыларына тұрып қалған. 4 минуты ожидаем. Вот это, доктор, весь очередь. Әбдіп кіна индірелер. Наконец-то, доктор, Аллаға шүкір, біздің очередь келіп етті. Дөбір шатыр түленік те. И қойтырға қадырсыға бар. Очередьте тұрдық, достар, 2 сағат. Қатарнық кіші көп. Даже представляете, достар, выставочный образецтарды кішілер қатып алалар. Даже можно брать выставочные образцы, рұқсат етелер. Очередь бүтін жерде. И представляете ма, банда 5-6 орында касса эшлей. Бір нейде эшлей касса? Ресторанда эшлей касса. Шунан нейде башта, икенің башында, икенің ортағында, икенің адағында. Короче, әлі несе ерде касса эшлей. И бүтін ерде капесық дур очередь. Мына біз әйтен бет 2 сағат тұрдық, представляете ма? Әлі мен деймін ұшу корзинасы. Короче, бұна достар, менің артымда основная касса Икея. Қорағы, кішілерді сәттілі бүтіндемі товардарынан. Қорағы, ана-онда яқылдай очередь. Вообще капец, муравейник, міне достар. Қорағы, люди, кішілер все сметают, все, короче, бұна. Яқылдай. Вообще кошмар, достар. Әлі қуастандан сол столикті алам деп үйренем, но постоянно ақса еллейнем. Әғір Икея была чигасымен дүбір шатыр келіп кеттім, Альбертті уговаривать етті. Сотрудники магазина айталар инде, что улар Икея ябылғанын өздері бүгін кескі 6-ла ғына білгендер. Представляете ме? Вот қызығай. А почему так интересно? Ни с того, ни с сего резко ғана кескі 6-ла айткандар, за что все Икея ябыла деп. Кішілер қадам білгендер екен вообще Икея болған. Онда я худай кішілер. Білмейдер, до какого будет закрыта Икея, но пока что айткандар инде, что Өсай. Пока что официальная информация Өсайға ябыла. Но Альберт айтайын, что навсегда ябыла. Что дейін бұға? Биыл может асылмастыр. Биыл может асылмасқа дейінді Альберт. Ну пока что официальная информация Өсайға ябалар Икеяны. Нешеп H&M-ді япқандар, қалған магазиндар ішлемей, вообще шуны аңламаны. Или қалғандар да яйлап ябылан екен. Альберт? Яйлап ябылан. Какова ваша версия, Альберт Наилевич? Вы же этот, как там, политолог. Остальные магазины тоже закроются? 50% закроется. Альберт политолог. Достар, біз мына әлі генә қайтып индік, хәлдән тайып, шуның өсөн обзор покупок эшләйм һезгә иртәгә. Нимә һатып алганымды күрһәтермен. Анда достар, Leroy Merlin алдында ла капец машиналар күп. И вообще уже куркыта баштаны алан хактан Leroy Merlin ябылмаһын дип. Потому что без стройкама заниматься иткәс, безгә кирәк Leroy Merlin. Анда нык күп дешевый материалдар табырга була. Вообще что творится, блин?